Тұңғыш президенттің өкілеттігін тоқтатуы әуелі Бұхара халыққа қатты әсер етті. Елордалық тұрғындар Нұрсұлтан Әбішұлының осы уақытқа дейінгі атқарған тыңғылықты істерінің жемісін көргендігін айтты. Тұғыры биік тәуелсіздігімізді сақтап, әлемдік аренада бітімгер ретінде танылған ұлт перзентіне астаналықтар ыстық ықыласы мен жүрекжарды лебіздерін білдірді. Мен как раз сабақта болдым да, мұғалімдерден естіген кезде өзіміз біртүрлі шокта болдық. Аяқ астынан болып тұр ғой бұл. Но енді жақсы болады деп ойлаймыз. Бәрі жақсы болсын. Знаете, если честно, услышав это. Білесіз бе, бұл жаңалықты естіген кезде біраз мұңайдым. Өйткені тұңғыш президентіміз бізді әлемдік деңгейде дамыған өркениетті елге айналдырды. Ол кісінің елге сіңірген еңбегі расында да өлшеусіз деп айталамын. Кешеден бері өте толқу үстіндеміз. Елбасымыз. Енді адырап қалған сияқты. Бірақ енді бәрімізге үйімшілдірікпен осы тәуелсіздігімізді тік ұстап, қасырдан қасырға және көзінде оты бар қазақтарымызды тәрбиелей берейік. Мемлекетіміздің осылай өркендеуіне қосқан үлесі орасан зор деп ойлаймын. Ол кісі енді ешқайда кеткен жоқ. Қауіпсіздік кеңесінің басшысы. Әрі қарай мемлекетіміздің дамуына өз үлесін қоса береді деп ойлаймын.